Жыл басы наурыз мереке, ақ нұрға әлем бөленді, наурыз тойы береке, тіршілік жаңа оянды. Наурыз мерекесі әр отбасына құт береке, ырыс әкелсін дейміз. Көктем қыздың інжуіменен бар табиғат жасансын. Елжіресін, жаны күліп, жанарына жас алсын. Қарт тарихы баста болған қазақ елі тағы бір жаңа жылдың жаңа күні наурызыменен жасарсын. Наурыз құтты болсын. Қазақ елі, сіздерге молшылық пен бақыт тілеймін. Наурыз бұл мереке, құтты болсын береке. Қыдыр ата келсін, жақсы тілек әкелсін. Наурыз бабамның сөзі, наурыз анамның сөзі, ғасырдан ғасырға жеткен даламның сөзі. Көктем келсе, табиғат құлпырады, жүректерге ғажайып сыр тұнады, гүлге толып айнала күн жарқырап, жанарларға қуанышты нұр тарады. Құрметті қазақ ел, наурыз құтты болсын! Құлпырады сәнді бақтар, жұлқынады арғымақтар, сылқылдайды бау бұлақтар, мерекемсің мәңгі мақтар, наурызым. Жыл басын наурыз ереке, ақ нұрға әлем боянды, наурыз тойы береке, тіршілік жаңа оянды. Әз наурыз мейрамы баршаңызға құтты болсын! Тамашаға толтырып тұнық төрді, жетті наурыз үкілеп үміттерді. Барша үйге бақыт боп, береке боп, жанарына нұр шашып күліп келді. Құрметті қазақ елі, наурыз мейрамымен шын жүректен құттықтаймын! Күн мен түн теңелген, жер шуаққа кенелген, наурыз келді әлемге, наурыз келсе құт келгені қалайық, шашу шашып ер болып қасайық. Күніміз бен түніміз бұл теңеліп, қазақ елі қуанышқа кенеліп, наурыз келді төрімізге ағайын, самал желмен жасыл желек тербеліп, ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Жарқыраттың шығыс күнін, бар адамдар туыс бүгін, тілеп елдің тыныштығын, жүректерде жүр ұшқының. Наурызым, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бірлікте болайық, әз наурыз құтты болсын. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын, қайда барсақ жол болсын, қуаныштары көп болсын, қайғы уайым жоқ болсын, наурыз баршаңызға құтты болсын! Табиғаттың гүл еркесі, көктем күнін өткерсін, сол гүл ерке атырапқа жақсылығын ап келсін. Көктеміне ілесе анық наурыз кірсе есіктен, сол наурызбен айналаға нұрға толы бақ келсін. Жан байытып жұрттың жылы лебізі, ізгі жолда сайрап жатты ел ізі. Орындадық нақыштардың наурыздың, салт дәстүрге бай ұлтпыз ғой негізі. Әз наурыз құтты болсын! Наурыз тойы тамаша, наурыз тойы санаша, табиғатта тамаша, тамшы боп шаша. Наурызбен құттықтап, алыс жақын қауышты. Көктемдегі жарқын сәт көңілдерге ауысты. Татулығымыз бен бірлігіміз жарасқан ел болайық. Наурыз құтты болсын!